Ревью бағдарламасы қайта сіздермен бірге, біз жалғастырамыз. Барша 91-ның жанкүйерлері асыға күткен қағаз кеме картинасы да өз мәресін жетті. Eagles, телехикая көңіліңізден шықты ма? Мәселен, ең кішкентай мембер баламен салыстырғанда Ace-қа туындыдағы актерлік ойыны ұнаған көрінеді. Ең алғашқы музыкалық қағаз кеме телехикаясы жаңашылдығымен әрбір Eagles көңілін көншіткен анық. Себебі туынды арқылы жанкүйерлер сүйікті мемберлерін мүлдем өзге қырынан тани бастады. Ал кейіпкерімен ортақ ұқсастығымыз жоқтың қасы деген Эйс жаңа образдан бойына жақсы қасиеттерді сіңіргеніне сенімді. Дидардан көп зат үйренуге болады деп ойлаймын, өйткені ол әрдайым жұмысын тиянақты істейді, еңбек дегендегідей сол мақалды ала отырып содан көп зат үйренуге болады деп ойлаймын. Халық алдында өнер көрсетуде әбден ет үйренгенімен кью-поп орындаушылар кинокамера объективін аздап жатырқағанын да жасырмайды. Тәжірибенің жоқтығы түсірілім барысында да әсер етпей қоймаған. Өзімнің де бірінші түсірілімдегі сериалдағы тәжірибе болғандықтан кішкене қиындықтар болды, өйткені бірден бәрі белі салған жоқ. Асықпай үйрене келіп, съемканың процесін түсіне отырып, біз нақты қалай екенін біле білдік. Жігіттер, жиналып жұмыс жасау керек. Алда пландар бар. Ал мембердің өзіне телехикаядағы образы ұнаған көрінеді. Меніңше көңілімнен шыққан сияқты. Сол себептен сіздерге қалай болатынын өздеріңіз көріп баға бересіздер. Eagles Ace болашақта актер атанса, бұған көз қарасыңыз қандай?